Ассаламу алейкум, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Пәтер кезегі, жәрдемақы мәселесі, әлеуметтік көмектің кемшіліктері. Халық алдында есеп берген Ерлан Қошқанов аналардың шағымдарын тыңдап, арыздарын жеке-жеке қараймыз деп уәде етті. Қарағанды облысында барымташылардан құралған үш қылмыстық топ құрықталды. Қарақшылардың қарапайым халыққа келтірген залал көлемі бірнеше миллион теңгемен есептеледі. Қаламыздағы жеке тұрғын үйлер 4 күннен бері ауыз сусыз отыр. Липецкая және энтузиаст көшелерінің тұрғындары бұл жөнінде алдын ала ешкім хабарламағанын айтады. Пәтер кезегі, жәрдемақы мәселесі, әлеуметтік көмектің кемшіліктері. Қарағанды облысының көп балалы аналары аймақ басшысына жанайқайларын жеткізді. Халық алдында есеп берген Ерлан Қошанов аналардың шағымдарын тыңдап, арыздарын жеке-жеке қараймыз деп уәде етті. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың 1,5 сағаттық есебінен кейін сұрақ қою кезегі де басталды. Көмек сұрап, мәселелерін шешіп берушілердің арасында көп балалы аналар да бар. Арызданушылардың кейбірі балаларын музыкалық мектепке тегін білім алуларын сұраса, басқаларының мәселесі әлдеқайда маңызды. Көріп келіп жатқан сатып алушылар өте көп. Қай күні сатылып кетсе, мен жеті баламен қайда барамын? Талада қалам ба деп өміріміз уайыммен өтіп жатыр. Бізге ешкім пәтер жалдауға бермейді. Осылайша жанайқайын жеткізген көп балалы ана сұрағына бірден жауап алды. Аймақ басшысы мұқтаж отбасыға көмектесуге уәде берді. Біз сіздің жағдайыңызды зерттеп көрейік, біз сізбен жеке біздің адамдар қазір кездеседі. Мен енді сізге өтінішімді өз қолмен табыстасам деймін. Мен өйткені сіздің қабылдауларыңызға бардым, талай рет кіргізбеді. Алып келеді, алып келіңдерші маған. Алып келеді, сізбен кездесіп. Егер жағдай шынында да солай өте қиын жағдай болса, біз сізге көмектесеміз. Алма Фриза Жанғозина 12 балан тәрбиелеп отырған жалғыз бастана. Бүгінде 79 мың теңге зейнетақы алады. Алайда ол ақша дәрі алу мен коммуналдық қызметтерді өтеуге ғана жететін айтады. Үкімет күнде емес, ай бастайын емес, жылда бір рет көп балалы ана деп бізге жәрдемақы беруге болады ғой. Пенсиядан 5000-5000-нан жинаймын да, жылда екі рет мен шектен ас қорықпайды. Сарағашқа 100 000-нан екі рет, мен осы екінші баруым керек маған. Дәрігердің назначениесімен. Облыс әкімі 12 баланың анасына шипажайға жолдаманы өз алып беретін айтты. Бұдан бөлек көп балалы аналарға көрсетілетін бірқатар әлеуметтік көмектерді тізіп берді. Мәселен, 1 маусымнан бастап көп балалы аналар қоғамдық көлікте тегін жүретін болады. Ал балабақшаға төлейтін ақыға 50% жеңілдік беріледі. Сондай-ақ 4 баладан жоғары отбасында тәрбиеленіп жатқан 1-4 сынып оқушылары мектепте тегін тамақтанады. Әлеуметтік төмен отбасынан шыққан балалардың колледжде тегін оқуына 5,5 миллиард теңге қаражат бөлінеді. Ол үшін сұранысқа ие мамандықтарға 8 000-нан астам грант беріледі. Қарағандыда көп балалы аналарға кеңес, 16 және психологиялық көмек көрсетілетін орталық ашылады деп жоспарланып отыр. Для открытия собственного дела. Всего планируется предоставить... Сонымен қатар көп балалы отбасы балаларына үйірмелерге, жазғы лагерлерге ақысыз қабылданады. Бұдан бөлек өз ісін ашамын деген азаматтарға жақсы мүмкіндіктер қарастырылған. Ол үшін гранттар берілетін болады. Көп балалы аналарға 200 грант беруді көздеп отырмыз. Бұл игі істің бастамасы, арнай бизнес-инкубатор іске қосылады. Соның негізінде көп балалы аналарға бизнестің қыр-сырын үйретуді жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Ерлан Қошанов шешімін таппай жүрген кейбір мәселелері бар. Көп балалы аналарды жеке-жеке қабылдайтын жеткізді. Барлығының шағымын жіті қаралатына сендіріп, есеп беру кездесуін қорытындылады. Ажырқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Елімізде жаңа премьер-министр болып Асқар Мамин тағайындалды. Еске салсақ, 21 ақпан күні елбасы республиканың 10-шы премьер-министрі Бақытжан Сағынтаев басқарған үкіметті таратып жіберген болатын. Сағынтаев үкіметті 2,5 жыл басқарған еді. Президент Асқар Маминнің кандидатурасын Қазақстан Республикасы премьер-министрі лауазымына ұсынып,
мәжілістің қарауына жіберген. Мәжіліс депутаттары Маминнің кандидатурасын мақылдап, президент жарлыққа қол қойды. Асқар Ұзақбайұлы Мамин 1965 жылы қазіргі Астана қаласында дүниеге келген. 1987 жылы Целиноград инженерлік құрылыс институтын, ал 2003 жылы Ресей Федерациясы үкіметі жанындағы Халық шаруашылығы академиясын тәмамдады. Өзінің еңбек жолында әр жылдары көлік және коммуникациялар министрі, Нұр Отан партиясы Астана қалалық филиалының төрағасы, Астана қаласының әкімі, Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының президенті болды. Премьер-министр болып тағайындалғанға дейін үкімет басшысының бірінші орынбасары қызметін атқарды. Әскери шені запастағы полковник, отбасылы екі баласы бар. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Әбішұлы осы аптада өтетін Нұр Отан партиясының съезінде халықтың тұрмыс ахуалын көтеру мақсатында әлеуметтік бағдарламалар қабылданатынын мәлімдеген болатын. Енді Мамин бастаған жаңа үкімет осы бағдарламаны жүзеге асыруы тиіс. Қарағанды облысы полиция департаментінің басшысы, полиция генерал-майоры Мергенбай Жаппаров ішкі істер министрінің жарлығымен қызметінен босады. Генерал-майор кадрлық резервте қалғандықтан әзірге ешқандай лауазымға тағайындалған жоқ. 59 жастағы Мергенбай Баймендолы 2013 жылы департамент басшысы болып тағайындалған болатын. Ал Қарағанды облысында барымташылардан құралған үш қылмыстық топ құрықталды. Ұйымдасқан топтың 10 мүшесі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қарақшылардың қарапайым халыққа келтірген залал көлемі бірнеше миллион теңгемен есептеледі. Күдіктілер осыған дейін тағы 16 барымта оқиғасына қатыстары бар екендіктерін мойындап көрсетпе берді. Олар қылмыстық әрекеттерін Қарағанды аумағында ғана емес, Павлодар облысында да жүргізген. Полиция қызметкерлері көп жағдайда барымташылар қараусыз жүрген малды айдап әкететінін айтады. Алайда қорада тұрған әрі қаранда қолды еткен оқиғалар кездеседі. Облыс көлемінде жүргізілген барымта жедел алдын алу шарасы барысында басқа да құқық бұзушылық фактілері анықталып отыр. Атап айтар болса, барымта жедел алдын алу шарасы барысында бұрын болған 20 қылмыс ашылып, сонымен қатар рейдтік іс-шаралар арқылы мал етін заңды құжатсыз тасымалдаудың 23 фактісі анықталды. Барлық фактілер бойынша кінәлілер Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 406 бабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Қаламызда отбасылық демалысын соны трагедияға ұласты. Қарағандыда 7 жасар бала хауызға батып, жазым бола жазады. Қазір бүлдіршінің өмір үшін жанталасқан дәрігерлер оның жағдайы бір қалыпты екендігін айтады. 21 ақпан күні Қарағандыдағы жеке сауналардың бірінде әкесі ұлын хауызын түбінен тауып алған. Дер кезінде жедел жәрдем шақыртылып ауруханаға жеткізілді. Қазір облыстық балалар емханасына ауыстырылды. Оқиғаның мән-жайын құқық қорғау органдары анықтау үстінде. Қазір реанимация бөлімшесінде жатыр, бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Толық айта кететін қазіргі бала жағдай орташа, жақсарып жатыр. Басында ол өзі демалған жоқ, қазір өзі демалады, сөйлейді. Енді ойлаймыз, бәрі жақсы болады деп. Қарағандыдағы жеке тұрғын үйлер 4 күннен бері ауыз сусыз отыр. Липецкая және энтузиаст көшелерінің тұрғындары бұл жөнінде алдын ала ешкім хабарламағанын айтады. Мәселенің мән-жайын Қарағанды су мекемесінің өкілдері анықтауда. Апат Липецкая көшесінде орын алған жергілікті тұрғындар ауызсудың болмайтын алдын ала ешкім хабарламаған айтады. 4 күннен бері тіршілік нәрсіз отырған Надежда Федоровна мәселе тезірек шешілсе екен дейді. Ну, без воды, ну, в общем-то, где-то дня 4. Сусыз отырғанымызға 4 күн болды. Бізге ол туралы ешкім хабардар еткен жоқ, және апаттың неден болғанында білмейміз. Бірақ су тасушы келіп тұрады. Соның арқасында су толтырып аламыз. Менің қорқатыным, кәрі жүйесі қатып қалса, су мүлден болмайды ғой. Сол жағдайда тезірек алдын алса екен. Қазір аумақта жұмыстар жүргізілуде. Қарағанды су компаниясының қызметкерлері апат бірнеше сағатқа созылғанымен бұл мәселені сенбі күні шешкен. Алайда дәл осы күні кешке тұрғындар қайтадан ауыз сусыз қалды. Выходные дни не могли произвести поиск аварии. Демалыс күні біз апаттың мән-жайын анықтай алмадық, себебі көп сым өткізілген. Біз Қазақ Телеком Қарағанды жарғы өкілдерін шақырттық. Олар өздеріне қарайтын сымдарды көрсетті. Біз бірден іздестіру жұмыстарын бастап кеттік. Қысты күні апатты анықтау қиынға түседі. Жанболат Аймақовтың айтуынша, бұл соңғы 8 жылда осы аумақтағы алғашқы апат. Жеке тұрғын үйлердегі сумен жабдықтау бүгін кешке қалыпқа келуі әбден мүмкін. Айжырқын Сисен, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Алматы қаласында алғаш рет аралас жекпе-жектен біріккен Қазақстан чемпионаты өтті. Аталған турнирге кеншілер шаһарынан 24 спортшы аттанып, соның 7-і қаламызға жүлдемен оралды. 4 күнге созылған додада облысымыздың намысына абыроймен қорғап келген жекпе-жек шеберлерімен бүгін бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері кездесті. 12-16 ақпан аралығында ұйымдастырылған турнирде кеншілер шаһарынан аттанған 24 спортшы бақ сынады. Соның бірі Сора Рахмонова. Сора бұл бәсекеде қарсыластарынан басым болып алтын жүлдеге қол жеткізген. Ол осымен 2-ші мәрте аралас жекпе-жектен Қазақстан чемпион атанып отыр. 20 жастағы қыз баланың бұл спорт түрімен айналысқанына 3 жылдан аса уақыт болған. 61 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен Сораның ендігі арманы сәуір айында болатын Азия ойындарында чемпион атану. У них такой неизвешенный был бізде. Мен сразу финалда төбелестім. Шығыс Қазақстан облысымен. Финалда 23 секундта технический нокаутпен жеңдім. Жарыс жақсы өтті. Деңгейі күшті болды. Алдағы уақытта жақын арада бізде сбор болады. Құдай қаласа Алматыда, Айбада. Одан кейін біз Таиландта чемпионат Азия болады. Аралас жекпе-жектен біріккен Қазақстан чемпионатында бас аяғы 230 спортшы бақ сынаған. Бұл бәсекеде жерлестеріміз 2 алтын, 3 күміс қос қола медальға қол жеткізген. Қарағанды облысының аралас жекпе-жек спортының бас жаттықтырушысы Рашид Мырзаның айтуынша спортшылар бұл додада жақсы нәтиже көрсете білген. Сондай-ақ ол кеншілер шаһарының 6 жекпе-жек шебері ұлттық құрамаға қабылданғанын да тілге тиек етті. Турнир жоғары деңгейде өтті. Алматы аренаға 14 облыстан кілең мықтылар жұмылдырылды. Біздің спортшылар да өздерін бұл додада жақсы көрсете білді. Айта кету керек, біз бұл бәсекеге ұзақ уақыт дайындық жасадық. Сол тынымсыз еңбектің арқасында жоғары нәтижеге қол жеткіздік. Спортшыларға айтар алғысым шексіз. Енді жерлестеріміз сәуір айында Таиландта өтетін Азия ойындарына дайындалатын болады. Бұл додаға ел біріншілігінде чемпион атанған спортшылар аттанатын болады. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанда телеарнасы. Ал Сарыарқа командасы жоғарғы хоккей лигасының тұрақты маусымындағы соңғы кездесуін өткізді. Қытайлық КРС ОРЖ ұжымына қарсы ойнаған жерлестеріміз 2-4 есебімен жеңіске жетті. Енді қарағандылық оғландарды плей-офф және Петров кубогы үшін күрес күтуде. Жерлестеріміз сырт айдындағы кездесулерін қарқынды бастады. Тіпті кеншілер бірінші кезеңнің бел ортасында алғаш болып есеп ашты. Бұл шайбаның авторы Кирилл Тамбиев. Ал екінші кезеңде ойын өрнегі біраз өзгерді. Себебі КРС ОРЖ жігіттері белсенді қимылдарға көшіп таблодағы көрсеткішті бірде бірге жеткізді. Бірақ бұл шайбаны кеншілер командасының ойыншысы Михаил Железнов жауапсыз қалдырмай есепті бірде екіге жеткізді. Шешуші кезеңді қарағандылықтар сәтті бастады. Сарыарқа ойыншысы Павел Махановский қарсы қақпаның оң жақ бұрышын бағындырып, таблодағы көрсеткішті 1-3-ке жеткізді. Бұл соғылған шайбадан соң айдын иелері ұтымды шабуыл ұйымдастырып, есепті қысқарта білді. Алайда кеншілер ұжымының шабуылшысы Айрат Зиязов 4-ші шайбаны соғып, осы бәсекенің нүктесін қойды. Есеп 2-4. Осылайша жерлестеріміз тұрақты маусымның соңғы ойынын жеңіспен аяқтады. Сегодня мы сделали плановую ротацию игроков. Бүгінгі ойын тартысты өтті. Біз бұл кездесуде жеңіске жетіп, тұрақты маусымды жақсы нәтижемен аяқтадық. Команда мүшелеріне алғысым шексіз. Қойылған талаптарды мүлтіксіз орындап шықты. Қызықты да тартысты сәттер алда деп ойлаймын. Біз енді плей-оффқа дайындалатын боламыз. Бүгінгі таңда Сарыарқа хоккей клубы 56 кездесу өткізіп, 72 ұпаймен турнирлік кестеде 9-ші орынға орналасты. 28-ші ақпаннан бастап жерлестеріміз Петров кубогы үшін таласқа түседі. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын аптабасы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңыздың бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.